Жалғастырамыз. 53 жастағы ер адам теуіп, ұрып, қорлаған келіншек пен олардың 3 айлық сәбиі ауруханада жатыр. Дәрігерлердің айтуынша, баланың жағдайы ауыр, жан сақтау бөлімінде. Баланың өзінде туа бітті гидроцефалия диагнозының болуы ем-домды қиындатып отыр. Сәбиде бас миының контузиясы, сол жақ қабырғасты сүйегінің сызықты сынуы, сол жақ жарты шар миының қабырғалық бөлігін эпидуалды пластинкалы гематомасы. Сондай ақ баланың денесінде мойын, арқа және жамбас аймағында жұмсақ тіндердің көгерулері бар деп хабарлады ведомство өкілдері. Еске салайық, Шымкент қаласының 53 жастағы тұрғыны әйелін ұрып соғып, шақпен қорқытып, кейін 3 айлық қызын тепкілеген. Қыз ауруханаға түсіп, жансақтау бөлімінде жатқызылды. Ол кезде оның миына қан құйылған болатын. Аталған факті бойынша қылмыстық іс қозғалды, күдікті уақытша ұстау изоляторында.